Саламатсыздар ма, құрметті студенттер, бүгінгі кезекті дәрісімізді бастаймыз. Дәрісіміздің тақырыбы есептер жүйесі информатиканы оқыту құралы ретінде деп аталады. Және дәрісте келесі негізгі сұрақтарға тоқталып өтеміз. Ол бірінші қарастыратын сұрағымыз есептер жүйесі информатиканы оқыту құралы ретінде. Екінші сұрақ информатиканы оқытудағы есептердің мәні, есептердің жіктелуі және негізгі компоненттері. Және есептерді шығаруға үйрету әдістемесі. Осы төрт сұрақ төңірегінде қарастырып өтеміз. Жалпы, өздеріңіз білесіздер, информатика пәнінде біз белгілі бір тақырыптарда есептер шығарасыздар. Бастауыш тағы өтіп жатырған ақпараттық технологиялар деп аталады ғой информатика. Сол пәнінен бастап 12-ші сыныпқа дейін информатикадан әр түрлі тақырыпта есептер шығарып, оқушылардың есептер шығару дағдылары қалыптасады. Білім беру жүйесінің қазіргі даму кезеңінде есептің информатиканы оқытудағы рөлі біріншіден олардың оқу нәтижесін береді. Оқушылардың қандай да бір есептерді шығара алуы болып табылады. Екіншіден оқытудың мақсатына жету, оқушыларды информатикадан есептерді шығаруға үйрету арқылы жүзеге асады. Оқушылардың қандай да бір есепті шығару іс-әрекеті оны есепті шығару процесіндегі ойлануымен байланысты. Информатикадан есептерді шығаруға оқытудың дұрыс әдістемесі оқушылардың информатикадан білік және дағдылардың жоғарғы деңгейде қалыптасуына әсер етеді. Жалпы есеп қазіргі кезде заман талабына сай жаңартылған білім мазмұны бойынша орта мектептегі білім беру үрдісінің ұйымдастырылуы іс-әрекеттілік тәсіл негізінде іске асып жатыр. Іс-әрекеттік тәсіл педагогикалық және психологиялық зерттеулер қарастыратын болсақ, мұнда негізгі категория болып табылады және есепті тұтас жүйелі объект ретінде қарастырады. Ғалым Афанасьев тұтастықты тұтас жүйені тану, адамның санасына белгілі бір ұғымдармен, категориялармен, теориялармен оның ішкі табиғатын негізгі ерекшеліктерін бейнелеу деп айтады. Есеп ұғымының мағынасын ашуда жүйелік тәсіл берілген ұғымды объект құрал нәтиже ретінде қарастыруға мүмкіндік береді. Психологиялық әдебиеттерде есеп ұғымын анықтаудың бірнеше тәсілдері бар. Соның ішінде көп қолданылатын есепті қандай да бір танымдық нәтижеге қол жеткізудегі ойлау әрекетінің мақсаты ретінде түсіну. Ғалымдар арасында математика, психология, педагогика салаларында есеп терминін пәнінің ерекшелігіне байланысты әр түрлі көзқарастар қалыптасқан. Есепті шығару үрдісінде адам мүмкіндіктерінің іске асуы мен дамуы тұрғысынан да қарастырады. Оқушының шығару кезінде ойлау деңгейіне байланысты есепті төрт түрге бөледі. Ол алгоритмдік, жартылай алгоритмдік, жартылай эвристикалық және эвристикалық. Әрқайсына жеке-жеке тоқталып өтеміз. Алгоритмдік есептер арасындағы қатынастарды айқын және айқын емес байланыстар орнаған негізгі қатынастармен сипатталған бір немесе екі жағдайдан тұрады. Есептерді шығарудың тәсілдерінің негізгі есепті қабылдау, яғни басты қатынастарды анықтау, оны модельдеу жатыр. Екінші, жартылай алгоритмдік есептер. Ол әр түрдегі айқын байланыстар орнаған үш жағдайдан элементтерден тұратын есептер. Осы есептерді шығару барысында оқушылар бастапқыда белгілі алгоритмдерді қолдану мүмкіндігін қарастыру керек, содан кейін алгоритмді қолдануды анықтаулары қажет. Келесі түрі жартылай эвристикалық және эвристикалық түрдегі есептер. Олар негізгі қатынастармен сипатталады. Айқын және айқын емес байланыстар орнаған төрт немесе одан да көп жағдайдан тұрады.
немесе элементтерден тұрады деп айтамыз, иә. Мәтінде есептерді шығару барысында эвристикалық түрдегі есептер оқушылардың оларға беймәлім заңдылықтар, тәсілдер, ережелер, оқу әрекетінің жаңа тәсілдерін кімнің, мұғалімнің, әрине мұғалімнің басшылығымен өз бетінше меңгеру деп болжамайды. Бұл оқушылардың шығармашылық әрекетінің дамуына жағдай жасайды. Мәтінде есептер жүйесінде эвристикалық түрдегі есептер жартылай эвристикалық түрдегі есептерден кейін қолданылады. Мәтіндегі есептерді біз бастауыш сыныпта математика сабағында қолданып, осы математика пәнінде бастаймыз. Информатикада есептер түрлі бағытта болады. Өздеріңіз білесіздер, санау жүйелерін өткен кезде есептер кездеседі. Microsoft Excel бағдарламасын қолданып, ол жердегі жаңағы функциялардың қолданысы, шамалардың қолданысы, теңдеуді жүйені шешуде Microsoft Excel электрондық кестесін қолданады. Сонымен қатар программалау тілдерін меңгереміз. Мектепте Python программалау тілі және C++ программалау тілі үйретіледі. Сол тақырыптарды өткен кезде осы программалау негіздері тарауында арнайы есептер шығарылады. Себебі олимпиадаларда, немесе республикалық, немесе халықаралық сайыстарда информатикадан көбінесе осы программалау тіліне арналған есептер кездеседі. Бұл есептердің барлығы ойлау қабілеттерін арттыруға көмектеседі. Ойлау бұл қорытындысында біраз бұрын алынған білімдерді басқаратын және жаңа білімдер қалыптастыратын ішкі үрдіс. Түсінікті қалыптастыру, логика және шешім қабылдау адамдарды ми қызметінің жоғарғы формалары болып табылады. Өйткені олар бүкіл ақпаратты өңдеу үрдісін аяқтайды. Ойлау формасының бір түрі есептерді шешу болып табылады. Әсіресе оқу үрдісінде есептерді шешу, ойлауды дамытудың ең тиімді формасы деуге болады. Ереже бойынша математика, физика, сәйкесінше информатика сабақтарында оқушылар берілген есеп қандай типке жататындығын талдауға, бұл типте есепті шешу әдістерінің белгілі біреуін таңдау, есепті шешу және шыққан қорытындыны тексеруді меңгереді. Информатика сабағында біз әуелі есептің қойылымын анықтап түсініп аламыз. Соған сәйкес алгоритмдік тілде жазу дағдылары қалыптасады. Блок схема құрып үйренеміз, ал уже арнайы программалау тілдерін бастаған кезімізде сол программалау тілінде біз уже программаны құрамыз. Программаны үрдісі мен өтіп, жаңа программаны компьютерге енгізіп, оны орындауға жібереміз. Шыққан нәтижесіне біз талдау жасаймыз. Және есепті біз жалпы жағдай үшін құрдық па, жеке жағдай үшін құрдық па, қандай әдіс тәсілдерді қолдандық. Мысалы, топтағы 10 студент, әрқайсысы әртүрлі ғылып, біреу ұзақ жолмен, біреу қысқа жолмен, біреу жеке жағдай үшін, біреу жалпы жағдай үшін деген сияқты әртүрлі тәсілдерді қолдана отырып, түрлі ғылып программа құруы мүмкін. Сонымен бүгінгі дәрісімізде біз есептер жүйесі, есеп ұғымын меңгердік, есептің түрлеріне тоқталдық. Ол студенттің оқушының ойлау қабілетін дамытатындығына және сол есепті қалай шешу үрдісін, әдістемесін беру тәсілдеріне негізгі тоқталып өттік. Осы аптадағы сөз тапсырмаларын орындайсыздар және мына бекіту сұрақтарына жауап бересіздер. Тыңдағандарыңызға рахмет, сау болыңыздар.